шымкентте бүгін тапа ауыр жүк машинасы төрт бірдей жеңіл автокөлікті жаншып тастады отказали көне шақар маңындағы көпірдің үстінде келе жатқан газ елу үш көлігі тоқтай алмай қоршауды бұзып төменге қарай шалқылап құлаған ауыр техника жанар жағармай бекетінің тұрғындарға төрт автокөліктің үстіне түсті олардың ішінде адам болмаған газ елу үш көлігінің жүргізушісі де ешқандай жарақат алмаған болжам бойынша ауыр техниканың тежегіші істемей қалған